Баршаңызға сәлем достар, сіздермен қайып берген Жадыра. Бүгінгі видеода басқалардың назарын сіздің презентацияға аударуға үлкен септігін тигізетін супер переходты жасауды үйрететін боламын. Егер де видео қызықтыратын болса, онда соңына дейін көріп, каналыма тіркеліп, колокольчик басуды ұмытпаңыздар. Әр әріптестеріңізбен осы видеоны бөлісе отырыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, комментарийге жаза кетіңіздер. Ал енді біз жұмысымызды бастайық. Мысалы үшін өзім туралы осындай кішкентай ғана презентация жасап қойдым. Оның көрінісі былай. Осындай переход. Одан кейін осылай. Мына жерде инста парақшама сілтеме деп тұр. Осы жазудың үстін бассақ, менің инста парақшама өтеді. Аландағы ютубтың значогы бар. Мына жерде ютубта значок бар, мінекей QR код тұр. Осы QR кодты телефонмен сканировать ететін болса, менің ютуб каналыма өтетін болады. Мінекей осындай презентацияның жасалу жолын, яғни осы жердегі переход қалай жасалды, соны қазір сіздерге көрсететін боламын. Мінекей мынау алғашқы бет. Мына жерде менің өзімнің суреттен бастайық. Суретімді қойдым. Және вставка, оның ішінде рисунки, это устройство деген жерден компьютердің ішінде тұрған өзімнің суретімді қойдым. Мұнда мен рамка қойғанмын, оның формат рисунка деген жерде, мына жерде стиль рисунка деп тұр. Осы жерден кез келген рамканы қоя берсеңіздер болады. Және оған кішкене эффект беруге болады. Эффекты для рисунка деген жерден, мына жерде көптеген эффекттер бар. Мен подсветка ғана бергенмін, басқа ешқандай эффект қолданған жоқпын. Одан кейін мына жерде менің аты-жөнім жазылып тұр. Бұл жердегі шрифт орнатылған, арнайы телеграм каналдан жүктелген. Оны қалай жүктеп алу керек, қалай орнату керек, соны белгілеріңіз келсе, онда описание бөлімінде тұрған менің видеоның сілтемесіне өтіп, үйреніп алсаңыздар болады, ешқандай да қиындығы жоқ. Бұның менде басқа да түрлері бар, сіздерге қазір бір жола көрсете кетейін. Бұлай да өзгертуге болады, бұлай да өзгертуге, бұлай да болады. Қайтадан өзінің орнына қояйын. Одан кейін бізде қарасаңыздар, мына жердегі мына ромб мына жаққа келген кезде әдемі переходпен келеді. Қазір көрсетейін қайтадан. Оң жақтан сол жаққа қарай жылжып жатыр. Осыны қалай жасаймыз? Негізі әдемі переход шығудың ең үлкен әрі ең алғашқы фишкасы ол бірінші презентацияда көрсетілген фигура болсын, сөз болсын, ол екінші презентацияда қолданылатын болса, екіншісінде, сол кезде переход бізде әдемі шығатын болады. Мынау бізде ромб, кәдімгі вставка, фигура деген жерден жай ғана ромб фигураны алдым. Және мына ортасында тұрған ақ фигуралар, значоктар, яғни бұл вставка, оның ішінде значки деген жерден алуға болады. Ол интернет арқылы алынады, интернет желісі қосылып тұру керек. Түрлі тақырыптарға арналған көптеген значоктар бар. Осының ішінен кез келген таңдап ставить дегенді басып қоя бересіздер. Оның түсін, көлемін барлығын өзгертуге болады. Осылай қойып шықтым. Значокты бір басамыз, Ctrl-ды басып тұрып, ромбты басып, Ctrl B батырмасын бассаңыздар, екеуі бірігеді, сонда екеуі какты бір фигура сияқты бірігіп кетеді, яғни группировать етіледі. Дәл осы үшеуін копировать етіп, мына екінші презентацияға келетін болсаңыздар, онда сіздерде әдемі переход шығатын болады. Яғни мына жерден мына жаққа қарай әдемі болып ауысады. Ол ең үлкен фишка. Енді келесі фишка көрсетіп жіберейін тағы да. Менің суретімнің үстіңгі жағында жасыл ромб тұр. Осыған қарап отырыңыздар. Келесі презентацияға өткенде бұл бір емес, 3 ромбикке айналып кетеді, еще ішінде заливка жоқ. Осыны қалай жасаймыз? Ол бізде былай жасалынған. Мына жерде кәдімгі ромб тұр, және оның астында тағы да осындай 2 ромбик тұр.
мынада неге боялған, мында неге боялмаған. Мында жоғарыда формат фигуры дегенге барамыз. Заливка фигуры деген жерде нет заливки деген таңдасаңыздар, ортасында түс болмайды. Бірақ контур фигураға барып, міндетті түрде оның контурының түсін таңдап алу керек. Әйтпесе мүлде көрінбей қалады. Нет контуры деген таңдалса, мүлде көрінбей қалады. Сол үшін бір түспен контурын белгілеп қою керек. Неге осындай 3 фигура қойып қойғанмын. Және мына ең жалпы үшеуінде мен мышканың оң жағын басып, на задний план дегенді басып, мен осы суреттің артқы жағында тұратындай етіп қойғанмын. На передний план десек, бұлай сыртына шығып, бір онша емес көрініп қалады. Сол үшін на задний план дегенді таңдадым. Неге осы 3 ромб фигураны үшеуінде копировать етіп, мына жерге алып келеміз, яғни екінші презентацияға алып келеміз де, олардың көлемін просто так өзгерте саламыз. Мысалға, мынау жаңа кішкентайлау болды, оны сәл үлкейтіп жібердім бұлай. Мынау наоборот үлкен болды, ал оны қайтадан кішірейттім бұлай. Просто несін өзгерте саламыз. Ешқандай да қиындығы жоқ. Және одан кейінгі келесі айтатын дүние бұл менің суретімде. Мында сурет қойдық, мында сурет қойдық, Бұл екеуін презентация как-то бір фигура ретінде оны білу керек. Мысалға, біз мына тұрған ромбты копировать етіп, екінші презентацияға барған кезде просто так жылжыды ғой. Дәл сол сияқты менің суретім де просто так жылжуы үшін оның арнайы қолданылатын өзінің фишкасы бар. Ол қалай десеңіздер, мысалға, мына жерде главная, оның ішінде упредочить деген бар. Осыны басамыз, ең астында область выделения деген бар. Осыған барамыз. Бұл жерде не көрсетіп тұр? Осы презентацияда тұрған барлық жазу болсын, фигура болсын, барлығының атаулары шығып тұр. Осы мына суретті өзінен бір рет шерткен кезде, мына жерде менде 2 леп белгі және фото деген жазу тұр. Яғни, осы суретке біз осындай атау беруіміз керек. Яғни, дәл бұндай емес, просто ең басында 2 леп белгі болса болды. Одан кейін кез келген бір сөзді жасап беруге болады. Және келесі беттегі суретке де то же самое атауды беретін боламыз. Әуелі 2 леп белгі, одан кейін кез келген бір сөз немесе бір сандар бір жазылу керек. Сол кезде бұны презентация как-то екеуін бір фигура ретінде түсінеді де, оның переходын өте әдемі етіп көрсететін болады. Қайталап көрсетейін, суретке анықтап қараңыздар. Жазамыз. Сурет жай ғана жылжыды. Ал егер бұндай біз фишканы қолданбайтын болсақ, онда просто экран ағарады, сурет қайтадан шығып кететін болады. Ал енді үшінші презентацияға өтетін болсақ, мына жерде мен өзімнің суретімді қойдым. Ол суретті мышканың оң жағын басып, формат фона дегенді таңдап, мына жерде заливка деп тұр. Осы жерден рисунок или текстура деген таңдаймыз. Ставить из файла деген таңдап, өзіміздің компьютерде тұрған суретті қоюымызға болады. Немесе стоковое изображение, немесе значокты қойып, осылай сурет қоюға болады. Стоковое изображение ол интернет арқылы жүзеге асады. Интернеттің ұсынған суретін пайдаланасыздар. Мен өзімнің суретімді қойдым. Одан кейін мына жерде QR код тұр, Бұл QR кодты, кешіріңіздер. Бұл QR кодты қалай жасау керек туралы білгілеріңіз келсе, онда описание бөлімінде тұрған менің видеомның сілтемесін басып, көріп үйреніп алсаңыздар болады. Және мына жерде инста парақшама сілтеме деп жаздым, кәдімгідей текст қылып жаздым да. Мында вставка, оның ішінде ссылка деп тұр, сілтеме, яғни. Осы жерге, менде мына жерде адрес деп тұр. Осы адресқа мен өзімнің инста парақшамның сілтемесін жазып, яғни копировать етіп алып, осында вставить етіп, окей дегенді бастым. Сол кезде, үлкейтіп қараған кезде, осы жазудың үстін басқанда менің инста парақшам ашылатын болады. Мінекей, жай ғана мышканы жақындатқан кезде де, мінекей, осы жерде сілтеме бар екені көрініп тұр. Ал енді келесі бір фишка, мінекей, қазір айта кетейін.
Мысалға мына екінші презентация ашылды. Үшіншісі ашылған кезде көрдіңіздер ғой, мында тұрған ромб, мына жерде тұрған екі ромбик мына жаққа келгенде мынадай фигура болып өзгеріп кетті. Осыны қалай жасаймыз? Бұл да жаңағы айтып кеткен бір амалдың бірі. Яғни бірінші презентацияда тұрған фигура екіншісіне барған кезде әдемі переход болады дедім, иә. Енді бұл жерде мен мына екі ромбты копировать еттім де мына жерге алып келдім. Қазір біреуін копировать етіп көрсетейін. Мысалға мынаны копировать етемін. Мына жаққа келіп ставить етемін. Бұның формасы негізі мынадай, иә. Ал оны мен былай созамын да, өте қатты ұзын қылып, және былай жіңішке созып тастаймын. Және мына төбесіндегі стрелка арқылы былай қозғап шығамын. Жоғарыда формат фигуры деп тұр. Заливка фигуры деген ішінен ақ түсті таңдадым да. Просто мына жерге әкеп қоя салдым. И мына жерде эффект фигуры деген бар. Осыған барып мен кішкене подсветка бердім, жасыл түсті. Көрдіңіздер, иә? Осындай фигура болып шыға келді. Төрт бұрышты фигураны да жасауға болады, немесе кәдімгі фигураны да жасауға болады. Негізі мына фигурамен вообще әдемі шығады. Осыны ромбик қылып пайдаланып, кейін мынау сары түсті тұр мына жерде. Осыны жылжыту арқылы кәдімгі төрт бұрышты фигура етіп, осыны кәдімгі төрт бұрышты ұзын рамка сияқты қылып та пайдаланып, күшті переход жасауларыңызға да болады. Енді келесі айта кететінім, мына жерде 1, 2, 3 деп осы презентацияның кішкентай көлемдегі суреті шығып тұр, иә. Осының барлығын Ctrl-A батырмасын басып, комбинациясын қолданып, үшеуін де белгілеп аламыз. Мұнда переходы деп тұрған жерден трансформация дегенді таңдаймыз. Яғни әдемі переход шығудың тағы бір амалы осы трансформация переходын таңдау. Бұл переход 2019 және 2021 жылғы PowerPoint-тың версиясында бар. Одан ескілерінде өкінішке орай бұл переход жоқ. Сол үшін жаңа версиядағы Microsoft Office бағдарламасын орнатып алуға кеңес беремін. Және мына жерде тағы да айта кететін текст бар, иә. Текст бұл жерде ешқандай да анимация қолданған жоқпын. Жай ғана осы трансформация переход арқылы өзгеріп тұр. Негізінен бұған да өзгеріс жасауға болады. Мысалға, мынау екінші презентацияда шығатын тексттің барлығын копировать етеміз. Ctrl батырмасын басып отырып, Ctrl комбинациясын қолданамыз. Және бірінші презентацияға келеміз де, осы ақ бетке емес, шетіндегі сары жерге әкелеміз де ставить етеміз. Бірақ оны мысалға төменнен жоғары қарай шығуды қаласаңыздар, төменгі жаққа қойып қоясыздар. Қазір үлкейтіп көрсетемін. Сол кезде астыдан үстіге қарай біздің текстіміз былай қарай ылғитын болады. Және мына текстті мысалға қазір кішкене өзімнің аты жөнім жазылған текстті алайын да, осыны копировать етіп, мына екінші презентацияға әкелемін. Бұны бірақ мен мына шетке қарай қоямын. Қазір қандай өзгеріс болады, көресіздер. Қазір менің аты жөнім солға қарай жылжиды, ал төменнен жоғары қарай келесі текст шығатын болады. Байқадыңыздар ғой, көрдіңіздер. Осылай да жасауға болады. Осы текстті де осылай пайдаланып, күшті анимация, күшті переход жасауға болады. Құрметті көрермендер, мен барынша барлығын анық әрі түсінікті етіп түсіндіріп шықтым деп ойлаймын. Менің барлық айтатын, көрсететін фишкаларым осы. Бұл фишкаларды қандай презентация жасасаңыздар да қолдансаңыздар, сіздердің презентацияларыңыз вау деген деңгейде көрсетілетін болады. Яғни осы фишкаларды пайдаланып, кез келген тақырыптағы презентацияны жасай аласыздар. Яғни естеріңізде болсын, бірінші презентацияда қолданған фигура екіншісінде де қолданылатын болса, онда әдемі переход жүретін болады.
Мінекей құрметті көрермендер, егер де менің осы жасаған презентациям, көрсеткен фишкаларым сіздерге ұнаған болса, онда міндетті түрде видеоға лайк басып, каналыма тіркеліп, колокольчик басуды ұмытпаңыздар. Алда әлі Құдай қаласа талай пайдалы ақпараттар шығатын болады. Және де әріптестеріңізбен бөлісе отырып, сұрақтарыңыз болса, комментарийге жаза кетіңіздер.